Ал елордада қыркүйектің 14-ті күні алты алаштың басын қосқан аламан бәйге өтеді. Алтын тұлпар атауына ие болған ел біріншілігі 43 шақырымды құрамақ. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне бәйгенің жай-жапсарын түсіндірген турнирді ұйымдастырушылар жарыста мәреге алғаш жеткен 9 тұлпарға қомақты жүлде бұйыратынын жеткізді. Қазірдің өзінде аламан бәйгеге қатысуға тілек білдіргендердің саны 100-ге жуықтайды. Сондай-ақ бұл күні ат сыншысы байқауда қатар өткізілетін болады. Қарақылды қақ жарып, қамбар атаның қай тұқымнан екендігін дәл айтып, сыннан сүрінбей өткізетін сыншылар да құралақан қалмайтындығы анық. Нұр Отан партиясының қолдауымен өткізіліп отырған шараға еліміздің барлық өңірінен шабандоздар қатысса, бәйгеге келгендер ұлттық қолөнер шеберлерінің де дүниелеріне қанығатын болады.